Ал Шымкентте бірнеше адамды кепілдікке алып, террористік акт жасайым деп хабар таратқан азамат қолға түсті. Ол өзінің осындай әрекетке баратыны туралы бүгін түнгі сағат 12-лер шамасында оңтүстік Қазақстан облысы ұлттық қауіпсіздік департаментінің кезекші бөліміне хабарлама жіберген. Айтылған мекенжайға жедел жеткен ішкі істер қызметкерлері дереу 5 қабатты үйдің тұрғындары мен жақын маңдағы ойын-сауық мекемелеріндегі адамдардың барлығын сыртқа шығарып, оқиға орнын қоршауға алады. Экстремизм мен күрес басқармасы қызметкерлерінің жедел әрекет арқасында жұрттың үрейін алған 52 жастағы ер азамат көп ұзамай қолға түсті. Оқиға куәгерлерінің айтуынша, оның мінез құлқында психикалық ауытқу бар көрінеді. Осы жайт Абай аудандық ішкі істер бөлімінде тіркелді. Қазіргі таңда сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізіліп жатыр. Ал жарылғыш затты іздестіру барысында саперлармен жарылғыш зат анықталмады. Хабарлама жалған болып шықты.